Тазалық сақшылары рейкке шықты. Бүгін Есетбатыр көшесіндегі шағын және орта бизнес нысандарының аумағы қасбеттері тексерілді. Әуе қалашығы ауданда шағын саябақ қашан пайда болады? Тұрғындар уәденің орындалатынына әлі сеніп жүр. Эфирде тәулік ақпаратты бағдарламасының қорытынды жаңалықтары студияда Гүлбаш Нақатова. Қайырлы кеш. Рұқсат етілмеген жерлерде суға шомылу адам өмір үшін қауіпті. Кеше Ақтөбе су қоймасына бір әйел адам батып кетті. Облыстық төтенше жағдайлар департаментінің баспасөз қызметінен хабарланғандай, оқиға кешкі 6-лар шамасында болған. Суда құтқару жедел жасағын жағажайда демалып жатқан тұрғындар шақырған. Бір тәулікке жақындағанымен әйел адамның мүрдесі табылмады. Суға батқан әйелдің тұлғасы әлі анықталмаған. Туғандарда іздеу салмаған, жағажайда кімдермен демалғаны да белгісіз. Сүңгуірлермен іздеу жұмыстары жалғасып жатыр. Биыл суға түсу маусымы басталғалы өңірдегі өзен көлдерге 10 адам батып кеткен. Қаза болғандардың барлығы суға түсуге тыйым салынған қауіпті аумақтарда шомылған. Мүйізі үшін ақбөкендерге аңшылық құрғандар ұсталды. Кеше Әйтеке би ауданында полиция қызметкерлері охотзоопром мекемесінің инспекторларымен бірлесе рейд жүргізу барысында екі браконьерді қолға түсірді. Олар мінген көліктен киік мүйіздері тәркіленген. 9 шілдеде Әйтеке би полиция бөлімінің қызметкерлері охотзоопром мекемесінің қызметкерлерімен бірге іс-шараларды өткізу барысында Қарапұта Қостанай тас жолының маңында Toyota Land Cruiser автокөлігін тоқтатып, автокөлікті сол Әйтеке би ауданының тұрғыны басқарған, қасында Ақтөбе қаласының тұрғыны болған, полиция қызметкерлері автокөліктің ішінен 4 киіктің мүйізін, бір пышақ, ара және де бір ауызды аңшы мылтығын 12-ші калибрлі тәркіленді және де 12-ші калибрлі 32 дана оқтары тәркіленді. Қалада мас жүргізуші жаяу жүргіншіні қағып кетті деп хабарлайды облыстық ішкі істер департаменті баспасөз қызметінің жетекшісі Ерболат Сарқұлов. Оқиға 8 шілде күні сағат кешкі 8:30-да болған. Лада Приора көлігін басқарған жүргізуші Мерей сауда үйінің алдында жүргіншіні қағып кетті. Жаяу жүргінші де белгіленбеген жерден жолды кесіп өтпек болған. Жол көлік оқиғасы кезінде дене жарақатын алған әйел облыстық жедел жәрдем ауруханасына түсті. Медициналық сараптама кезінде жүргізушінің мас күйінде көлік басқарғаны анықталды. Қазір осы дерекке қатысты қылмыстық кодексінің көлік құралдарын басқаратын адамдардың жол жүрісі немесе көлік құралдарын пайдалану қағидаларын бұзу бабы бойынша іс қозғалды, тергеу жүріп жатыр. Қаланы абаттандыруға кәсіпкерлер де тұрғындар да үлес қосуы тиіс. Бүгін депутаттар мен қоғамдық белсенді топ мүшелері және қалалық жер қатынастары сәулет құрылысы бөлімінің қызметкерлері көше бойында орналасқан нысандарды қарап шықты. Тексеру кезінде анықталғанда Есетбатыр көшесі бойында бизнес ашқандар ғимараттарды жалға алар кезде берген уәделерін орындамаған, яғни өз аймақтарын көгалдандырумен айналыспаған. Шағын кәсіп иелеріне тазалықты сақтау талап бойынша жалға берілген орында абаттандыруға үлес қосу керектігі түсіндірілді. Жұлдыз Мерханованың репортажы. Кішкене забор қоршап, доступты несі керек, қоршау керек. Қауіпті жағдай болмайды. Есетбатыр көшесінде шағын бизнес нысандары қаз қатар орналасқан. Шамамен 100-ге жуық кәсіп иелері осы жерден нәпақаларын тауып отыр. Дәріханалардан бастап дәмхана, букмекерлік кеңсе, азық-түлік дүкендері, сұлулық салондары, ақша айырбастау бөлімшелері жұмыс істеп тұр. Қалалық әкімдіктен кәсіп ашуға жер алған адамдарға бірнеше талап қойылған. 505-ші Қазақстан Республикасы бабының 505-ші статьясында бірінші тармағы бойынша территорияны қараймыз, насчет рекламы қараймыз, сосын көбінесе бұзушылықтар территория бойынша болады. Оған статья бар, жаңа штраф салынатын 40 МРП көлемінде, бірақ біз көбісін салмай түсіндіру жұмысымен түсіндіріп істетіп жатырмыз. Жақын аймақты көгалдандырып, гүл, газон егіп, екі орна обязательно. И жарнама, реклама разрешениемен алу керек.
Тексеру барысы көрсеткенде кәсіпкерлер талапты мүлде орындамай отыр. Кейбір ғимараттар маңында тазалық сақталмайды, қоқыс шашылып жатыр. Мәселен, мына сұлулық салоны алдында егілген гүл уақытылы суарылмаған. Комиссия мүшелері салон қызметкерлеріне ескерту жасады. Гүлдерді егіп қана қоймай, күтім жасау керектігі түсіндірілді. Қарамайды, істемейді. Ну, бәрмес, ну, кейбір кәсіпкерлер. Соған байланыс, бұна, біздің қаламыз әдемі болсын, гүлдене берсін. Соған байланыс, соған сәйкес осы кәсіпкерлерге соны түсіндіріп айтып жатырмыз. Не істеу керек деп. Енді әр адам өзін қасындағы территориясын таза ұстау керек, гүл егіп, әдемі болсын деп. Тексеру барысында бірде бір нысан иесіне айыппұл салынбады. Жалға алу құжаттарында көрсетілген талапты бұзған кәсіп иелеріне ескерту ғана жасалды. Олқылықтардың орнын толтыруға екі апта мерзімі берілді. Өкініштісі шаһардың орталығы саналатын көшеде кәсібін дөңгелетіп отырған ақтөбеліктердің безендіру көркейту былай тұрсын, айналаны таза ұстауға да құлықсыздығы қарын аштырады. Жұлдыз Мерханова, Мерлан Аманжолов, Тәулік. Әуі қалашығы ауданының тұрғындары Бердібек Сапарбаев пен Ілияс Испанов уәде еткен саябақтан әлі дәмелі. Одан кейін өңірдің де қаланың да әкімдері ауысты. Әуі қалашығы ауданындағы номер 7-ші үйдің тұсында орнында шағын саябақ болады деп 40 гараж сүрілген. Босатылған жер бүгінде азып тұр. Жұлдыз Мерханова мән-жайды анықтап келді. Екатерина Бюллер әуе қалашығы ауданындағы нөмірі 7-ші үйдің байырғы тұрғындарының бірі. Оның сөзінше үйінің жанында бұрын 40 шақты гараж орналасқан болатын. Осыдан 2 жыл бұрын қалалық әкімдік шешіммен гараждар жаппай сүрілген, бірақ орны тегістелмепті. Шала тындырылған жұмысқа шағымданып, екі қатарлы үй тұрғындарының қақпаған есігі жоқ. Былтыр осы маңға халықпен кездесуге сол кездегі облыс әкімі Бердібек Сапарбаев пен қалабасы Ілияс Испанов келеді. Осы мәселе тағы көтерілгенде қос басшы гараждар орнына шағын саябақ болады деп тұрғындарды қуантып кеткен. Одан бері қос әкімде ауысты. Үлкен шұңқырды білмеймін немен жапқандарын. Құмға ұқсамайды, күлдің түсіне ұқсайды, күлгін. Үстімен жүрсең бұрқ етеді. Қорқынышшысы ойылып түсіп кететіндей. Бала түгілі үлкендерге қауіпті. Балаларым кішкентай, осы жерге келіп ойнайды, тыңдамайды. Қорқам түсіп кетеме деп. Көшенің мына басына жіберейін десем, зулаған көліктер. Негізінде бұл жерде шағын саябақ болады деп уәде берілген еді. Гараждардың орнына шөп өсіп кеткен, көлік тұрағына айналып барады. Бұл маңайдағы халықтың мазасын қашырып тұр. Тұрғындардың шағымы бойынша қалалық тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы, жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары бөліміне хабарласқанымызда мардымды жауап ала алмадық. Ондағылар бұл мәселеден хабарсыз болып шықты, бірақ тексеру жүргізетіндерін айтты. Жұлдыз Мерханова, Жаслан Шубай, Тәулік. Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Ақтөбе, Қарағанды, Қостанай, Атырау және Маңғыстау облыстарында аптап ыстыққа байланысты ескерту жарияланды деп хабарлайды Қазақпарат. Қазгидрометке сілтеме жасап. 12-13 шілде күндері Қарағанды, Қостанай, Ақтөбе, Атырау және Маңғыстау облыстарында аптап ыстық болады. Кей жерлерде ауа температурасы плюс 40-43 градусқа дейін жетеді делінген хабарламада. Ауғанстаннан кеңес әскерлерінің шығарылған күні және Семей полигонының жабылған күні Қазақстандағы мерекелік даталар тізіміне енді. Осыған орай үкімет қаулысы шықты. Бұдан былай 15-ші ақпан кеңес әскерлерінің Ауғанстаннан шығарылған күні және 29-ші тамыз Семей полигонының жабылған күні ел аумағында аталып өтеді. Сондай-ақ 1-ші қазан қарттар күнінде тізімге енгізілді. Ел және әлемде болған оқиғалар алдағы топтамада. Иран мен ақш арасындағы дағдарыс Вашингтон Тегеранға қарсы санкцияны жойғандағана шешіледі. Бұл жөнінде Иранның атом энергиясы бойынша ұйымының басшысы мәлімдеді. Оның сөзінше Тегеранға қысым көрсету, келіссөздер үстеліне күштеп отырғызуға талпыныстар тоқтайтын болса, Иран билігі ядролық қарудан бас тартуға әзір. Әзірге біржақты шектеулер жағдайды тек ушықтырып жатыр дейді Біріккен ұлттар ұйымы жанындағы Иранның тұрақты өкілі. Ол американдық санкциялар терроризм, есірткі айналымымен күреске кедергі келтіріп жатырғанын баса айтты.
АКШ мемлекеттік департаментінің бұрынғы қызметкері кейіндес Мария Клейборн қытайлық агенттермен байланысып, ведомстваның ішкі құжаттарын берген үшін 40 айға қамалды. Бұл жөнінде американдық әділет министрлігі мәлімдеді. Түрмеден босап шыққан соң әйел 3 жыл бақылауда болады. Сондай-ақ 40 мың доллар айыппұл өтейді. Рейтер ақпаратынша 63 жастағы Клейборн Шанхай және Пекинде мемлекеттік департаменті әкімшілік басқару маманы болған. 2007 жылы ол Қытай мемлекеттік қауіпсіздік министрлігінің екі агентімен байланысады. Американ ведомствосының құжаттары әйел ақша сыйлықтарға айырбастап келген. Жамбыл облысында жергілікті полиция қызметінің инспекторы айуандықпен өлтірілген. Бұл жөнінде Экспресс-ка хабарлайды. Шу қаласынан 15 шақырым қашықта өртеніп кеткен адам қаңқасы жатқан полицияға белгісіз әйел адам телефон арқылы хабарлаған. Сол орынға дереу жеткен шұғыл тергеу тобы қызметкерлері әріптестері Бағдат Мамилеевтің мүрдесін таниды. Оның жүрек тұсына пышақ сұғылған. Қасынан пакетке салынған төлқұжаты, қызметтік құжаты, ұялы телефоны, азғантай ақша және киімдер табылды. Сондай-ақ осыдан 3 жыл бұрын жол апатында алған жарақатының орны да марқұмның полиция қызметкері екенін растаған. Қылмыскерді табуға барлық күш жұмылдырылған. Нұрсұлтан қаласының Есіл аудандық сотында Қазақстан Республикасы білім және ғылым вице-министрі болған Эльмира Суханбердиеваға қатысты сот үкімі шықты деп хабарлайды Қазақпарат. Бұрынғы вице-министрге қатысты ақшалай айыппұл тағайындалды. Суханбердиева сот залына босатылды. Бұдан бұрын хабарланғандай Эльмира Суханбердиева сыбайлас жемқорлық күдігімен ұсталды және 2 айға қамауға алынды. Қазақстан Республикасының сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл ұлттық бюросы Эльмира Суханбердиеваға қатысты сотқа дейінгі тергеу амалдарын бастады. Кеше сот отырысы өтіп, ол өз кінәсін мойындады. Қазақстан Республикасының қорғаныс министрі Нұрлан Ермекбаев арыстағы жарылыста мерт болған әскерлердің отбасына төленетін өтемақы туралы айтты деп хабарлайды Қазақпарат. Ең алдымен министр қарулы күштердің жеке құраматынан жарылыста мерт болған 3 азаматтың отбасына көңіл айтты. Қолданыстағы заңнамаға сәйкес қызметтік міндетін атқаруда мерт болған әскерлердің отбасында бірқатар төлемдер қарастырылған. Мәселен, лауазымына байланысты 5 жылдық еңбекақы көлемінде бір реттік төлем, баспана алу үшін бір реттік төлемді айтуға болады. Өтемақы көлемі әскери қызметші жұмыс істеген өңір мен отбасы мүшелерінің саны на балансты берілет, дед Ермекбаев. Орталық коммуникациялар орталығында өткен баспасөз мәслихатында. Қаза тапқан әскерлердің балаларын жергілікті әскери органдар қамқорлық қалады. Олардың оқуында, жұмысқа орналасуында немесе өзге де мәселелерде көмектесуге тырысамыз, дед министр. Еске сала кетсек, Арыс қаласындағы әскери бөлімнің қоймасында 24 маусым күні таңертең жарылыс болды. Салдарынан 3 адам қаза тапты. Арыс тұрғыны мен 2 әскери қызметші. 170-ке жуық адам зардап шекті, 20-ға жуық үй 9 қора қопсы жанып, далалы аумақта 14 ошақ тұтанды. Үй жайлар мен ғимараттардың 80-90 пайызына әртүрлі деңгейде зақым келді. Қазақстан Республикасының үкіметі мен Valmont Industries Trans ұлттық компаниясы агроөнеркәсіп саласында инвестициялық ынтымақтастықты іске асыру туралы құжатқа қол қойды деп хабарлайды Прайм-министр Кизет. Қазақстан Республикасы премьер-министрі Асқар Мамин Қазақстан Республикасы үкіметі мен американдық компаниялардың ауыл шаруашылығы саласындағы өзара іс-қимыл бойынша құжаттарға қол қоюына қатысты. Жерлерді суару саласындағы жобаларды бірлесіп іске асыру бойынша өзара түсіністік туралы меморандумға Қазақстан Республикасы ауыл шаруашылығы министрі Омаров пен Valmont Industries президенті Стив Каневский қол қойды. Жоба суару, су ресурстарын ұтымды пайдалану, жемшөп өндіру, фермерлерді оқыту мен тренинг өткізу, білікті кадрлар даярлау саласындағы озық технологиялар трансферті бойынша фермалар желісін құруға бағытталған. Қазір арнамызда шағын жарнама, жаңалықтарымыздың келесі бөлімінен көретіндеріңіз. Ас адамның арқауы халықтық кеңседе денсаулық акциясы өтті. Біліктілер жарысы бүгін жекпе-жек сарайында полиция қызметкерлері әскерлер арасында қоян-қолтық ұрыстан облыстық чемпионат өтті. Жаздық аяқ киім таңдадыңыз ба? Авантаж Еврошуз дүкенінде Германиядан әкелінген жазғы аяқ киімдердің соңғы топтамасы. Рикер, Каприз, Тамарис және басқа да неміс брендтерінің жайлылығын бағалаңыз. Терінің сапасы, қалыптың ыңғайлылығы, ауа жастығы бар ұлтарақ және антистресс табанымен рахаттаныңыз. Таңға жайып жеңілдік пен икемділіктің құпиясын сезініңіз. Жазғы 25%-дан 50%-ға дейін жеңілдік. Авантаж Еврошуз дүкені. В магазинах дорого? Покупай у нас. Сеть магазинов «Светофор». Все по оптовым ценам. «Светофор» – это магазин-склад, работающий в режиме самообслуживания. Продукты, посуда, игрушки, бытовая химия. Весь спектр товаров повседневного спроса и значительно дешевле. Не пропустите открытие нашего нового магазина по адресу улица Кулымбетова, 152А, угол проспекта Нокина. Магазин низких цен «Светофор». Открытие 30 июня.
Экодолия тұрғыны кешенінде 100 шаршыдан астам үйлерге жеңілдіктер. 500 000 рубльге дейін өнемдеп, сыйлыққа жер алыңыз. Ұсыныстар саны шектеулі. Қоңырау шалыңыз 8-35-32-99-99-33. Толық ақпарат Оренбург экодолия.ру сайтында. Экодолия Оренбург жауапкершілігі шектеулі серіктестігі. Мамандандырылған құрылыс алушы. Эврика. Весь год по минимальной цене. В любом отделении Казпочты открыта подписка на 2019 год. На срок от 1 до 12 месяцев. Эврика. Подпишись сегодня и читай каждую неделю. Радио на онлайн тыңда. Сита радиостанцияңды тыңда. Өз телефоныңнан қалаған жерде. Ақтөбе радио онлайн тыңдаңыз. www.aktyubaradio.kz сайтында. Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Көп балалы отбасынан шыққан мектеп оқушылары шұғыла жазғы демалыс лагерінде тынығатын болды. Шаңырақ Ақтөбе қоғамдық қоры мен шұғыла лагері басшылықтары бұған демеушілердің арқасында қол жеткізді. Жолдамалар бүгін балалардың қолына тапсырылды. Шаңырақ Ақтөбе қоғамдық қоры бүгін қамқорлығындағы көп балалы отбасыларды қуантты. 10 мектеп оқушысына лагерде тегін демалуға жолдама берілді. Үкметтік емес ұйым бұған демеушілер көмегімен қол жеткізген. Шаңырақ Ақтөбе қоғамдық қоры шұғыла жазғы лагерімен бірігіп, 10 көп балалы отбасының балдарына жазғы лагерге жолдама берейін деп отыр. Жаңа берді, сіз өзіңіз көргендей, бұл өзіміздің қамқорлығымызға алған отбасылардың мүшелері қаладағы ең үздік лагерлердің біріне жолдама беріп отырмыз. Бұл қалада жалғыз лагер, ішінде бассейні бар, банясы бар, негізі ақылы 55 мың теңге, бірақ спонсорлық көмек арқасында шұғыла лагері бізге осындай көмек беріп отыр. Енді қоғамдық қор мектепке жол республикалық акциясын өткізуге дайындалады. Былтыр оқушыларға мектепке қажетті құралдарға толтырылған 210 рюкзак таратылған. Әр дорбаның құны 15 мың теңгеге шыққан. Биыл да осындай 200 сөмке таратпақ. Шаңырақ Ақтөбе қоры кәсіпкерлерді қала тұрғындарын акцияға атсалысуға шақырады. Айман Болатқызы, Алексей Оразов, Тәулік. Фастфудқа құмар елдердің дерті біздің елімізді де дендеді. Қазір Қазақстанда әр 5-ші бала семіздікке шалдыққан. Проблемамен күрес денсаулық мемлекеттік бағдарламасына енгізілген. Оны жүзеге асыру мақсатында дұрыс тамақтануды ұйымдастыру акциялары өтуде. Бүгін халықтық кеңседе ақтөбеліктерге көше тамағының зияны, ас мәзірін денсаулыққа пайдалы етіп құру туралы ақпараттар берілді. Айман Болатқызы толықтырады. Халықтық кеңсе адамдар көп шоғырланатын орындардың бірі. Бүгін мұнда түрлі сұрақтар меңгерген ақтөбеліктері бір жағынан денсаулықтарын да тексертуге мүмкіндік алды. Арасан Ақтөбе жауапкершілігі шектеулі серіктестігі дәрігерлері және қалалық емхана терапевтері кеңсе ішінен денсаулық қалашығын жасақтап, алдына келген адамдардың жалпы денсаулық жағдайын тексеріп берді. Кеңес сұрағандардан тегін кеңестерінде аямат. Адамның денсаулығы күнделікті тұтынатын асына тікелей байланысты. Акция барысында медицина қызметкерлері жұртқа дұрыс тамақтануды насихаттады. Бүгінгі акциямыздың мақсаты жасөспірімдер балалардың арасында дұрыс тамақтану мәселесін көтеріп отырмыз. Соны ата-аналардың назарын аударғымыз келеді. Балалар көшеден не болсын жемей, тәтті тағамдар, бәліштер, тәтті сусындар, кока-кола соларды жемей, үйден дұрыс пайдалы құнарлы тамақ ішуін пайдалануын сұраймыз. Әсіресе жасөспірімдер мектеп оқушыларының арасында салмақтың өсуі көбейіп келеді жылдан жылға. Сондықтан ата-аналарға, халыққа сол осы мәселені айтып отырмыз. Бүгінде адамдар арасында көше тағамдары жылдам әзірленетін асқа құмартушылық белең алып барады. Бұл өз кезегінде ас қорыту жүйесінің бұзылуы семіздік және одан туындайтын ауруларға әкеп соғады. Айман Болатқызы, Алексей Оразов, Тәулік. Бүгін жекпе-жек сарайында полиция қызметкерлері әскерилер арасында қоян-қолтық ұрыстан облыстық чемпионат өтті. Дәстүрлі жарыс қызмет бабында жүріп көз жұмған полиция әскери қызметкерлер құрметіне жыл сайын ұйымдастырылады. Биыл әр өңірдің мықтылары Қарағанды қаласында республикалық чемпионатта кездеседі. Тілші репортажы. Қазақстан Республикасының ішкі істер министрлігі қоян-қолтық ұрыстан чемпионатты қызмет бабында жүріп қаза тапқан полиция және әскери қызметкерлер құрметіне арнап ұйымдастыруды дәстүрге айналдырған. Биыл жарыс 5-ші жыл қатарынан өтті. Қазір әр өңірде мықтылар анықталып жатыр. Бүгінгі күні Қазақстан Республикасының тәуелсіздік жылдарындағы
қызметтік борыштарын атқару кезінде қаза тапқан қызметкерлерге, әскери қызметшілерге арналған облыстық қоян-қолтық ұрыстан чемпионат өтуде. Аталған чемпионатқа облыстан 25 команды қатысуда. Облыстық полиция департаменті қылмыстық атқару жүйесі күштік құрылымдар әскери бөлімдер мен заң институтынан құрама командалар жасақталған. 100 спортшы 55-тен 90 және 90 келден жоғары тоқ салмақ санатында белдесті. Жеңімпаздар 18-ші шілдеде Қарағанды қаласында өтетін республикалық чемпионатқа қатысады. Айман Болатқыз, Алексей Оразов, Тәулік. Біз дәмді тағамдар әзірлеуді үйрендік. Енді сіздермен бөлісуге әзірміз. Әр түрлі елдердің керемет үлгідегі заманауи жаңа дәмін татуға асығыңыздар. Бізге келіңіз. Біздің дизайнер аспаздарымыз сіздің сүйікті асыңыздың рецептін әзірлеуге көмектеседі. Сіздің пәтеріңізге, үйіңізге, өміріңізге арналған қарапайым, қол жетімді, сапалы таңдау. Дом кухни салоны. Бізбен бірге жүрген жандарға алғыс білдіреміз. Получите профессию быстро. Учебный центр «Знания Актобе» приглашает на краткосрочные курсы. Бухгалтерские, компьютерные, кулинарные, по красоте и уходу, рабочим и техническим специальностям. Около 40 программ обучения и повышения квалификации. Срок от 2 недель до 2 месяцев. Низкие цены, удобный график занятий, практика на производстве, трудоустройство. Учебный центр «Знания Актобе». У Алиханова 13, офис 30. Звоните 400501. Нағыз қыдырыс табиғат аясында болу керек. Зимний сад мейрамханасы сіздерді жазғы алаңға шақырады. Біздің жазғы орнымыз мейрамхананың жайлылығына табиғат аясымен әрі береді. Кәуетпен люлекебаптың аңқыған иісі, гүлдермен саялы бақтың ортасында тартымдырақ бола түсті. Сарқыраманың тазалығы, салқын сусындар, шығыс және еуропалық ас үйдің тағамдары. Ал дәл қасында мейрамхананың жабық залы, би алаңы бар. Жазғы бақ, қысқы бақтың жалғасы. Өз мерекеңізді таза ауада тойлаңыз. Кіру есігі ретро-парк жағында. Газета «Эврика» в печатном варианте выходит в среду. Газета «Эврика» в электронном варианте читается в любой день. На сайте rikatv.kz свежий номер и архив материалов, фото и видео, опросы и конкурсы и еще много всего интересного. Читай, комментируй, присылай темы. Газета «Эврика» теперь и в мобильном приложении на Android и iOS. Радио на онлайн тыңда. Сикта радиостанцияңды тыңда. Өз телефоныңнан қалаған жерде. Ақтөбе радио онлайн тыңдаңыз. 3W Ақтөбе радио кезет сайтында. Ақтөбе радио кезет сайтында.